Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде кешкі жаңалықтар, онымен таныстыратын мен Талант Айымбетов, сурды дұрмада Айткүл Садықова, ал мен аңдатпа. Аралдағы айтулы жаңалық, аудан орталығында жаңа аурухана ел игілігіне берілді. Еңбек нарығына қажетті кадр даярлау заман талабы 7-ші облыстық еңбек форумында ұтымды ұсыныстар айтылды. Енді осы және өзге де ақпараттар алдағы минуттарда. Мәжілісте 3-ші, 5-ші шақырылым мәжіліс депутаты, 3-ші және 4-ші шақырылымдағы төменгі палата төрағасы Орал Мұхамеджановты еске алуға арналған конференция өтті. Белгілі мемлекет және қоғам қайраткерінің туғанына 70 жыл толуына орай ұйымдастырылған шараны ашқан мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин Орал Байғосынұлының елдің дамуына қосқан ерен еңбегін атап өтті. Парасатты болмыс иесі елбасымыздың барлық бастамаларына белсене араласып, қай жерде қандай қызмет атқарса да іскерлігімен, жауапкершілігімен, адамгершілік және парасаттылық қасиеттерімен танылды, деді спикер. Орал Мұхамеджановпен бірге жұмыс істеген әріптестері мен достары оның жоғары адамгершілік қасиеті мен кәсіби шеберлігін тебірене еске алды. Қазақтың тарихында, парламенттің тарихында мынау Орал Байғұсының орны бөлек. Қызметте жүргенде ол енді осы біздің мынау заңнаманы жақсартуға, өзгертуге көп үлесін қосты. Сосын қай жұмыста да жүрсе де адал қызмет жасады. Аймағымызда агроөнеркәсіп кешеніне ақылды технологиялар енгізу мақсатында автоматтандырылған жылжай салынып, электронды ветеринария жобасы іске қосылуда. Жобалық басқару аясында аймақта агробиржа құрылады. Бұл туралы бүгін облыс әкімі Қырымбек Көшербаев Астанада орталық коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында болған баспасөз мәслихатында айтты. Аймақта бірінші кезекте малдарды бақылауға арналған навигаторлар іске қосылды, ал жаңа бастамалар елбасының жолдауда жүктеген міндеттемелерін жүзеге асыруға бағытталған. Сондай-ақ баспасөз мәслихатында облыстың 9 айдағы әлеуметтік экономикалық дамуы қорытындыланды. Бұл туралы толығырақ алдағы шығарылымымызда баяндайтын боламыз. Нейрохирургиялық, урологиялық, хирургиялық операциялар енді Аралда да жасалады. Теңіз өскейінде жаңадан ашылған аудандық аурухана Германияның озық технологияларымен жабдықталған. Сондай-ақ нөмірі 14-ші мектеп-лицей жаңа ғимаратқа көшірілді. Тұрғындардың қуанышымен аймақ басшысы Қырымбек Көшербаев бөлісті. Теңіз төскейіндегі тұрғындар үшін ерекше қуаныш. Аудандық аурухананың құрылысы аяқталды. Бұрын дәрігерлер асар әдісімен салынған ескі ғимаратта науқастарға қолдан келгенше ем-дом жасайтын. Оның үстіне құрылғылар түгел болған жоқ. Міне қиын күндер артта қалды. Аудан жұртшылығын аймақ басшысы арнайы барып құттықтады. Өткен жылы енді Қазалыда осындай үлкен аудандық аурухана іске қосылды. Қазір Аралда қосылып отыр. Енді жылы алмашылық болса Шелде қосылады. 20-шы жылы Жалағашта қосылады. Сонымен біз облыста барлық аудандарда емханалар мен ауруханалардың мәселесін толығымен шештік деп айта алатын боламыз. Тек қана ендігі жылға сонымен бірге бюджеттен қоса еші мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында 52 объектіні 30 миллиардқа саламыз деп отырмыз. 4,4 миллиард теңгеге салынған аурухана ғимараты 3 қабаттан 4 блоктан тұрады. 150 төсекке лайықталған ауруханадағы құрылғылар түгелмен жаңартылды. Мәселен, ультрадыбыстық скальпель және эндовидеохирургиялық құрылғысы арқылы ашық операция жасалады. Ал көп функционалды стол, наркоз аппараты, рефлекторлық жарықшам, вакуум сорғылары күрделі хирургиялық отаны қауіпсіз жасауға мүмкіндік береді. Құрылғылардың арқасында біз бұрын жасалмаған күрделі оталар жасаймыз ба деп жоспарлап отырмыз. Атап айтсақ, мен жақында Қазан қаласында тәжірибе жинақтап келдім. Сонда лапароскопиялық адренэктомия, лапароскопиялық нефректомия, лапароскопиялық кистектомия, бүйрек кесетін оталарды үйреніп келдік. Оған жасауға қазір мүмкіншілік құрал жабдықтар келді. Ең бастысы, тұрғындар енді ота жасатуға, ем алуға облыс орталығына сабылмайды. Облысымызға бармай, өзіміздің ауданымыздан жаңа больница ашылып, ем шараларымызды осы жерден алып жатырмыз. Екі мезгіл уколдарын алып жатырмыз. Ішінде керекті тағамдары да, балаға арналған керемет төсектері де бар. Алыстан немғындалап тұрған мына жаңа ғимаратқа Надежда Крупская атындағы нөмір 14-ші мектеп-лицей көшірілді. Жаңа білім ұясы 300 орынға лайықталған. Қос қабатты ғимаратта шәкірттердің сапалы білім алуларына бар жағдай жасалған. Білімсіз ешқандай дамудың мүмкіндігі жоқ. Сондықтан егер біз еліміздің болашағын ойласақ, өскелең ұрпақтың, халқымыздың асыл арманы мен үкілі үмітін іске асыруын ойласақ, мектепке жағдай жасауымыз керек, ұстазды қолдауымыз керек.
Бұл білім ұясы шәкірт тәрбиелеуде өзгелерден шоқтығы бек, дарынды өрендердің пәндік олимпиадалардан жүлдесі қалған кез жоқ. Ұлттық бірыңғай тесттегі көрсеткіштер жоғары. Сондықтан балаларын осы мектепке оқытқысы келетіндерін қатар артқан. Оқушы санының көбеюіне байланысты білім ошағы жаңа ғимаратқа көшірілді. Пәндік кабинеттер түгелімен тиісті құралмен жабдықталып, робототехника кабинет ашылды. Ғимаратымыздың ескілігінен, сынып кабинеттерінің жетіспегінен біз көптеген қиыншылықтарға кездескен болатынбыз. Міне енді мынау еліміздің білім саласына жасап жатқан көптеген қамқорлықтарының арқасында біз үлкен сәулетті де жарық ғимаратқа ие болдық, қуаныштымыз. Ал аудандағы ең талантты оқушылар қарым қабілетін ескі ғимаратта шыңдап жүр. 17 үйірмесі бар оқушылар үйінің тозығы жеткен. Сарбұлақ ықшам ауданындағы автожолдың жайы да күрделі. Аудан жұртшылығын толғантқан түйткілдер аймақ басшысына айтылды. Қырымбек Көшербаев мәселенің жақын арада шешілетін жеткізді. Бүгінгі таңда енді жалпы оқушылар сарайы қаланың бір үлкен белгісі болады ғой. Все, давай принимаем решение, онда мына бюджет развития уже. Сосын бәріне құжаттарын бәрін дайындап берді. Жұмыс сапары барысында облыс әкімі апатты үйлердің орнына салынған тұрғын үйге барды. Тұрғындармен жүздесті. Айта кетейік, ағымдағы жылдың наурыз айында Жарков көшесіндегі екі қабатты ескі үйді бөліп тұрған өткел құлаған болатын. Облыстық бюджеттен бөлінген қаржыға 27 үй салынды. Оның 19 осы құлаған ғимараттың тұрғындарына, ал 8-і Аралтұз көшесіндегі апатты үйді мекен еткен отбасыларға берілді. Қиын сәтте қолдау көрсеткен азаматтарға тұрғындардың алғысы шексіз. Тәжмұрат Әлжан, Талғат Сыдықов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан. Облыс әкімі Қырымбек Көшербаев сондай-ақ жұмыс барысымен Қазалы ауданында болып құрылыс жұмыстарымен танысты. Аудандық дамытудың бас жоспарына сәйкес Әйтеке би кенті мен Қазалы қаласын біріктіру жоспарлануда. Осыған байланысты 500 гектар аумаққа жол салынып, электр энергиясы, табиғи газ және ауыз су құбыры тартылуда. Инженерлік инфрақұрылым жұмыстары келесі жылы аяқталмақ. Аудан орталығында сондай-ақ 18 пәтерлік 6 тұрғын үйдің құрылысы басталды. Құрылыс жұмыстарымен танысқан облыс әкімі ең әуелі сапаға баса мән беру керектігін айтты. Тағы бір жағымды жаңалық, жуырда Әйтеке би кентінен Қазалы керуен көлік сауда логистикалық орталығы ашылмақ. Сенім табиғат жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен Байқоңыр әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы бірлесіп тұрған сапаржай сағатына 250 жолаушыға қызмет көрсетеді. Нысанда автотұрақ, көлікке техникалық қызмет көрсету және сауда ойын-сауық орталығы асхана мен дәріхана жұмыс істейді. Аймақта 7-ші мәрте облыстық еңбек форумы өтті. Кәсіптік білім және бизнес әріптестер сұхбат атты форумда білім берудің жаңа сапасын қалыптастыру жолдары мен еңбек нарығына қажетті кадр даярлау ісіндегі өзекті мәселелер талқыланды. Бұл квадрат циклді Қазалы агротехникалық колледжінің бірінші курс студенті Мағжан Асылбек жетекшісімен бірлесіп құрастырған ғаламтордағы түрлі үлгілерді сараптай келе 4-1-де техниканың бөлшектерінен өзінің ойындағы көлікті дайындапты. Құрылымы, моторы, өзінің Урал мотоциклдің моторы, карданы, Мерседестің гранатынан істелген кардан есебінде, сосын мосты жигулитке передік жасап қысқартқанбыз. Оқу орындарының кәсіби білім беру бағытындағы ерекшелігін айқындайтын көрмеге студенттер әзірлеген түрлі қолөнер бұйымдары қойылған. Көрмені аралаған облыс әкімі оқу орындарының техникалық шығармашылық жетістіктерімен де танысты. Смағұл Ысқақов атындағы Қызылорда құрылыс және бизнес колледжінің өндірістік оқыту шебері Әділет Жүсіпов ақылды үй жобасына келіпті. Мұнда баспанаңыздың қауіпсіздігі ескерілген. Қашықтықта жүріп үйіңіздегі жағдайды телефонның көмегімен бақылай аласыз. Үйде сигнализация орнатылған, үйде кетіп бара жатқанда пультпен сигнализацияға қосып кетесіз. Сіз жұмыста немесе басқа жағдайда болған уақытта басқа қалада үйге бір кісі келгенде датчик движения дейді, яғни адамның қимылын бақылайтын датчик бірінші іске қосылады және де есік терезеде орнатылған сигнализация. Егер есік бір-бірінен ажырайтын бір 10 сантиметр, 5 сантиметр ажырайтын болса, бірден автоматты түрде 20 секундтың ішінде сізге телефоныңызға хабар келеді. Ол хабар тек сізге келмейді, және милицияларға, орнатуларға милицияларға келеді. Сол арқылы сіз өзіңіздің камераңызбен үйде не болып жатқанын көре аласыз. Оқу орны базасындағы шеберхана және автокөлікке техникалық қызмет көрсету орталығының жұмысымен танысқан қонақтар пленарлық мәжілісте кеңінен ой бөлісті. Аймақ басшысы өңірімізде жүзеге асып жатқан индустриалды инновациялық жобаларға тоқталып, еңбек ресурстарының балансына сай маман даярлаудың өзектілігін жеткізді. Облыс экономикасына қажетті кадрлардың ұзақ мерзімді болжамын анықтай отырып, 2015 жылдан бері аймақтық еңбек ресурстары балансын дайындады.
Бұл өз кезегінде біздің аймағымызға қажетті мамандар дайындауға мемлекеттік тапсырысты анықтауға ықпал етеді. Білдірушілердің жұмыста орналасуына қиындық тудырмау үшін осы еңбек ресурсы балансы мектептегі кәсіби бағдарлы даярлықтың негізі болуы тиіс. Егер мектеп бітірушілер нақты сұранысқа ие мамандықтарды таңдаса, өз мамандықтары бойынша жұмысқа орналасуына сенімді болады. Форум аясында сөз алғандар өз ұсыныстарын жеткізіп, техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарындағы жүйені жаңа сатыға көтеру қажеттілігін алға тартты. Бизнес пен білім беру саласы өте тығыз байланыста, яғни бизнеске қажетті кадрлар бизнестің қажеттіліктеріне сай дайындалу керек. Кейін оқу бітіргеннен кейін кәсіби маман ол жұмыс орнында біліктілігі төмен болып жатса, оның дайындаған оқу орны мәртебесі төмендейді, өнеркәсіптің дамуына сәйкес ауысып отырады, автоматизация жүйелері енеді, мүмкін қазіргі таңда бұрынғы мамандықтар қазір қажет емес те, өйткені барлық процестер автоматтандырылған түрде жүреді. Форум қорытындысында байқаулардың жеңімпаздары анықталып, жүлдегерлерге арнайы дипломдар табысталды. Біздің жастар қазіргі таңда технологияны шығармашылықпен оны тез меңгеріп, өзгермелі қоғамға өзіндік үлес қосады және оған үлесе отырады. Жастар барлық технологиялы жаңашылдықпен қабылдайды және мұқият оны меңгереді, тез қабылдап алады. Мұның барлығы жастардың қолында. Сондықтан елбасы да кешегі жолдауында айтып өткендей, болашақта 2019 жылы жастар жылы деп атап өтті. Сондықтан біз жастарға кәсіби маман беруге, бәсекелестік маман беруге, бәсекелестік маманды даярлауда өз үлесімізді ұстаздар қауымы қосамыз деген ниеттеміз. Форум қатысушылары ортақ ұсыныстар негізінде арнайы шаралар тізбесін қабылдады. Алдағы уақытта техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарында кәсіпкерлік негіздері пәні факультативтік дәріс ретінде жүргізілетін болады. Ал әрбір колледжде кем дегенде жылына 2 арнайы пәнді ағылшын тілінде оқытуға көшіру жоспарланды. Сондай-ақ бір мамандық бойынша бірнеше біліктіліктерді қатар беру үрдісі қолданысқа енбек. Асқар Тәжиев, Алмат Меңдібаев, Қанат Махамбет, Қызылорда телеарнасы. Тікелей эфирде жаңалықтар. Сүйікті қаламыздың 200 жылдық мерекесіне орай тамаша тарту. Қызылордалықтар көптен күткен Арай Сити Мол сауда ойын сауық орталығындағы Магнум супермаркеті өз жұмысын бастады. Сауда желісінің ашылу салтанатына облыс әкімі Қырымбек Көшербаев барып тұрғындардың қуанышымен бөлісті. Көпшілік сауда кешенінің ашылуын асыға күткені көрініп ақтыр. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан келушілер көп. Бұл жалпы аумағы 30 мың шаршы метр болатын кешенде жұмысын бастаған алғашқы сауда желісі. Отандық өнімге басымдық беріп, бизнестің әлеуметтік жауапкершілігін арттыруды мақсат тұтқан жобаның маңызы зор. Бұл Магнум супермаркеті, Арай Сити Мол жобасының бірінші кезеңі. Амалшылық болса 16 желтоқсан тәуелсіздік күнінің мерекесінің аясында осы орталықта толығымен іске қосатын боламыз. Ол орталықта 30 мың шаршы метр, оның ішінде көптеген қызметтер көрсетіледі. Әсіресе мына біздің бүгінгі балаларымызға арналған ойын сауық алаңдары, жеті кино зал, басқа да не мүмкіндіктер балалардың бір жақсы көретін орталығына айналатынына күмәніміз жоқ. Магнум супермаркеті екі ауысыммен тәулік бойы демалыссыз жұмыс істейді. Сауда сөрелерінде қазірдің өзінде 20 мыңға жуық тауар түрлері қойылды. Ал ашылу рәсіміне орай 2300 атаулы тауарға және 300 арнайы тауарға жеңілдіктер жасалды. Сондықтан касса алдында кезегін күткен тұтынушылардың қатары қалың. Керек нәрсенің бәрі бар. Базарға бармаймыз, құдай қаласа әлде келіп тұрамыз деп ойлаймыз. Тұтынушыларға жақсы қызмет көрсетіп жатыр. Қала тұрғындары үшін, қала халқы үшін жақсы ұйымдастырылған сауда орталығы барлығы бар, тұрмысқа қажетті дүниелері. Сауда орны бұл халыққа өте пайдалы. Көп заттар алып қайтып бара жатырмыз. Балдарымыз қуанышты. Саудалар жүре берсін. Қызылорданың 200 жылдығында бір тосын сый болып тұр ғой енді. Шыны керек Арай Мол Сити керемет Магнум ашылып жатыр. Біз қуаныштымыз. Бұл тек сауда орталығы ғана емес, өңірге тартылған үлкен инвестиция. Мәселен, бүгіннің өзінде сауда сөрелерінде тұрған тауардың жалпы құны 1 миллиард теңгеден асады. Магнум супермаркеті тауар түрлерінің әралуандығымен қоса өз наубайханасы арқылы қала тұрғындарына 50-ге жуық нан өнімдерін ұсынып отыр. 50 түрлі нанымыз бар, 35 түрлі жаңағыдай кондитерлік өнімдер бар. Торттарды өзіміз пісіреміз. Екі апта сайын 2 мыңнан 2 жарымға шейін заттарға акция отырады.
екі апта сайын ауыстырады. Арай Сити Мол сауда ойын сауық орталығы жаңа жылға дейін толықтай пайдалануға берілмек. Мұнда әлемдік брендке айналған ірі сауда дүкендері, балаларға арналған ойын алаңдары, кинозалдар мен түрлі ұлттық мейрамханалар жұмыс істейді. Бұл жерде 10-ға жуық асханалық желілер орналасқан, фуд-корт дейміз, балдардың тамақ жейтін жерлері, және оның ішінде Алые паруса, Бургер Тайм, Джеки Донерс, KFC, әлемдік брендтерді жұмыс жасап жатыр. Сауда жағынан бізде Қызылорда алғаш рет ашылайын деп жатқан Спорт Мастер, Фло деген брендтер әлі біздің облысқа келмеген, алғаш рет келеді. Солармен келісім шарт жасадық, Құдай қаласа 16 желтоқсанда сол желілер ашылады. Және одан да басқа Вайкики, Илси Вайкики, Кедо, енді алғаш ашылмаған брендтерді ашамыз. Қазірдің өзінде бір ғана Магнум сауда желісінде 322 адам жаңа жұмысқа тартылған. Ал жоба толық іске қосылса, 1000-ға жуық қызылордалық заманауи кешенде жұмыс істемек. Елдес Әбділдә, Иса Шәріп, Төрехан Қожахмет, Қызылорда телеарнасы. Елбасы өз жолдауында ең төменгі жалақыны 1,5 есеге көбейтуді тапсырды. Әрі оны ірі компаниялар қолдайтынына сенім артқан болатын. Осыған орай Арал Тұз акционерлік қоғамы еңбекақы көлемін арттыратын болды. Жаңа жылдан бастап ақ алтын өндірушілердің айлық табысы 20%-ға өседі. Аралдағы тұз зауытын 90 жылдық тарихы бар. Соңғы жылдары индустрияландырудың игілігін көрген өндіріс екі бірде испан цехын іске қосты. Өндіріс 300%-ға дейін артып, 600 жаңа жұмыс орны ашылды. Есесіне еңбекақы да жыл сайын көбеюде. Айлықты көбейтіп, еңбекақыны көбейтсе, әрине әлеуметтік жағдайы әрбір жұмыскердің жақсарады. Осы жерде 1200 жұмыскер жұмыс жасайтын болса, бір үйден 2 жұмысшыға дейін жұмыс жасайды қазір. Осы завод бойынша 25 мың тонны ас сүтін шығаратын болса, оның 14 мың тонны техникалық саладағы өнімдер, техникалық тұздар. Оның ішінде мына мал азығы ретінде мал шаруашылығына осы брикеттелген тұзды шығарып, сұранысқа ие болып отыр. Бүгінде арал тұздың өнімі Ресей нарығының 15%-ын еңсерген. Өткен жылдан бастап Әзірбайжан мен Грузияға өткізіп келеді. Ендігі меже Қытайды мойындату. Бүгінгі күнде арал тұз акционерлік қоғамы 70%-дан өзінің өнімін шетелдерге экспорттайды. Арал ауданы мен облысымыздың дамуына үлесін қосып, халықтың әлеуметтік жағдайын жақсартуға көңіл бөлінеді. Компания жаңа жыл басынан бастап 1000-ға жуық қызметкерлердің еңбекақысын 20%-дан астам ұлғайтуға жоспарлап отырмыз. Айта кетейік, жаңа технологияларға иек артқан кәсіпорын биыл да өнім өндіруді 26%-ға ұлғайтты. Тәжмұрат Әлжанов, Қанат Махамбет, Қызылорда телеарнасы. Жұдырықтай жүрегіне жылылық пен ұлылық ұялаған әйел өмірдің мәні тіршіліктің сәні. Олардың қоғамда жалпы адамзаттың өмірінде алатын орын ерекше. Сыр елінде де отбасының ұйытқысы қоғамдық саяси өмірдің белсендісі болып жүрген нәзік жандарда аз емес. Солардың бірі Сырдария ауданының әйелдері қоғамдық бірлестігінің төрайымы Олмекен Жаналиева. Қолының қиюы бар бұл қыз келіншектер Сырдария ауданының ісмерлері. Он саусағынан бал тамған шеберлердің қолынан шыққан әдемі дүниелер талай арудың жасауымен қазақ шаңырақтарына әр беріп тұр. Әр беріп қана қоймай, ұлттық құндылығымыздың қыр сырын паш етіп, өскелең ұрпаққа рухани нәр сыйлауда. Оюлы безендіргіштер, керемет кілемшелер, жас келінге арналған құрақ көрпешелер ерекше жайнайды. Ал қолөнермен айналысуға машықтанған арулар мен аналардың көңілі де ән сайрайды. Жамбыл бабам қағады, қаққан сайын өлеңі, бұлақтайын ағады. Олмекен Жаналиеваның еңбек жолы ұлы мамандық ұстаздықтан бастау алды. Білімді де тәлімді ұрпақ тәрбиелеуісінің хас шебері, аудандық білім бөлімінің меңгерушісі лауазымын абыроймен атқарды. Бертін келе поселке әкімі архив басшысы қызметтерінде болды. Олмекен Шанайқызы зейнеткерлікке шықса да еңбек етуден қол үзбеді. Керісінше, ерік жігерін ел дамуына жұмсауды мақсат етті. Бүгінде Сырдария ауданының әйелдері қоғамдық бірлестігін басқарады. Құрылғанына 12 жыл болған бірлестікке қазір 500-ден астам сырдариялық әйел мүше. Ұрпақ тәрбиесін жақсарту, қариялар өнегесімен сусындау, тұрмыс салт әдет ғұрыпты қайта жаңғырту бірлестікке бағдар болған ұлық достанымдар. Кәсіпкерлікті қазір қолға алып жатырмыз. Енді кәсіпкерлікпенен қатты айналыспаған менен соның алғы шарттарын үйрету, отбасылық бюджетті үнемдеу, ол әрбір отбасына керек нәрсе. Соны
отбасындағы келіндерге, отбасыға түсіп жатқан қаржыны қалай жұмсау керек, оң солды шашпау керек деп, ұқыптылыққа үйрету осы мәселелерді біз қарап отырамыз әрдайым. Ұлбосын Жаналиева отбасының ұйытқысы атанған асыл ана, аяулы жар, ардақты әже. Бүгінде Азаматтық қоғам институтын дамыту бағытында бірлестік жұмысын өркендетуге ат салысып келеді. Белсенді жан 8-9 қарашада Астана қаласында өтетін Қазақстан әйелдерінің ауылдық аумақтарды тұрақты дамытуға қосқан үлесі атты ауыл әйелдерінің бірінші форумына қатыспақ. Шолпан Исабекова, Иса Шәріпов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Қаланың қос ғасырлық мерейтойына аудандар тартуы жалғасуда. Кәде жасаудан қаламен іргелес жатқан Сырдария ауданында қалыс қалған жоқ. Киелі мекен шаһардағы Ғани Мұратбаев көшесі мен Абай даңғылының қиылысындағы демалыс орнын қайта жаңғыртып, айналасын абаттандырып берді. Сонымен қатар сыр бойлықтар аудан өнерпаздарының өнерін тамашалады. Өнері өрден, орны төрден Сырдария. Аудан көркем өнерпаздарының өнер кешіне осы тақырып арқау болды. Көпшілік алдымен он саусағынан өнер тамған қолөнер шеберлерінің көрмесін тамашалады. Мына ағаштан жасалған бұйымдардың авторы Темірбек Махамбет. Ағаш шебері көрмеге ең таңдаулы туындыларына келіпті. Қолөнер иесінің шығармашылығы көптің таңданысын туғызды. Негізгі менің туындыларым кәдесыйлық бұйымдар, ыдыс аяқ, сонымен бірге музыка аспаптары, қызылорда халқына көрсетіп отырмыз. Әлі де халықтар келіп көруде. Негізінен осы біздің өнеріміз өзі осы облыстың халқының өзінің атадан бермен қарай келе жатқан өздерінің ата кәсібі. Соны біз қайтадан жаңғыртып, халықтың өзін қайтадан ұсынып отырмыз. Онау жатыр деп ойлаймын, өткен келген кісілердің өздері келіп осыны танысып, оның үсте келіп бізбен бірге сүртке түсуінің өзінен біз ол кісілердің осы жұмысқа деген ырзашылығын осы сезінеміз. Өнер кешінде сахна шымылдығы балауса халықтық би ансамблінің тойға шашуымен ашылды. Қала халқына керемет кеш сыйлауға ауданнан 200-ге жуық өнерпаз келді. Сырдария талай дүлділдер мен тұғырлы тұлғалар дүниеге келген қасиетті мекен. Қырғы тілді ақын Асқар Тоқмағанбетов, театр падишасы Сабира Майханова, белгілі драматург Қалтай Мұхамеджановтай дарабоздардың кіндік қаны тамған да осы киелі өлке. Туған елдің тұғырлы перзенттер атты театрлық қойылымда аталмыш тау тұлғалардың бейнесі сәтті сомдалды. Сондай-ақ жастар мюзиклі арқылы көрермендер ретро әндер әлеміне саяхат жасады. Қоса түрлі ұлттың өкілдерде өнер көрсетіп, көпшілікті таң-тамаша қылды. Елу адамнан құралған хор ұжымы елім менің әнін орындап, ұлттық рухты бір көтеріп тастады. Әсіресе құрақтың досжаны атындағы халықтық ұлт аспаптар оркестрінің домбырашылары күмбірлете күй төгіп, жиналғандарға рухани әсер сыйлады. Жергілікті ақын ағамыз Мұхтар Сақтаевтың терең өзек, терең жатқан жер төсі, терең өзек, сырдың сұлу еркесі, терең өзек ән мен жырдың мекені, терең өзек таланттардың өлкесі дегендей, бүгінгі қойылым, бүгінгі концерт соны дәлелдегендей болды. Қос ғасырлық тарихы бар мерейлі қаланы ән думанға бөлеген Сырдарияның өнер көші көптің көңілінен шықты. Ерболат Тұрсынғожа, Бөгенбай Абасиев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Балғындардың үлкен сахнаға қадам басуына ұйытқы болған Ботақан телефестивалі биыл 11-ші мәрте өтті. Облыстың ақпарат айнасы Қызылорда телеарнасы ұйымдастырған жобаның жылы өткен сайын ауқымы кеңейіп келеді. Биылғы өнер додасында 300-ден астам жас талапкер бақ сынады.
Дайындығын пысықтап жүздері балбыл жайнаған өрендер телефестивальді жыл сайын асыға күтеді. Себебі балақайлар сахна тілін меңгеріп, өнер жолындағы алғашқы қадамдарын осы жобадан бастайды. Биылда байқаудың іріктеу кезеңінен мүдірмей өткен балғындар ақтық сында өнер көрсетуге мүмкіндік алды. Биылғы жылдың ерекшелігі бұл фестивальде. Мына кішкентай балабақшадағы балалардың қатысуы өте көп, біз оған қуанамыз. Балалардың дауысы кішкентай кезінен көріп, оны бір бақытқа қою біздер үшін шамалы оңайлау болады. Балдар өте талантты. Жанел Ислам Ботағанға алғаш рет қатысып отыр. Қармақшылық өнерпаз бұған дейін халықаралық мәңгілік ел Қазақстан фестивалінде өнер көрсетіп, бірінші орынды иеленгенді. Болашағынан зор үміт күттірген өрен сайыста бала тілегі әнін шырқап, көрерменнің ыстық ықыласына бөленді. Ботақан фестиваліне қатысқаныма қуаныштымын. Өскен кезде ашып болғым келеді. Сондықтан көп байқауларға қатысқым келеді. Инноват немерелерім қатысатын еді осы байқауға биден. Жақында осы инноват немерелерім Сыр Шуағы балабақшасының топтарымен Астанаға барып биден гран-при жеңіп алып келді. Менің енді облыстық байқауға мінекей қатысып отырмын. Немеремді әкеп отырмын Сыр Жұлдызынан. Домбыраға қатысатын еді. Өнер жақсы жүріп атыр, балдар жақсы дайындалған екен. Ризамыз, халық риза болып атыр, қол шапақтап атырмыз. Немерем өзімнің бүгін бірінші рет байқауға қатысып жатыр. Соған жүрегіміз алып шығып келдік. Байқау өте керемет өтіп жатыр. Жобаларыңыз ешқашан тоқтамасын, әрдайым биіктен көріне берсін. Осындай сыр өнерінің кішкентай ғана балапандарын үлкен сахнаға шығара беріңіздер. Дәстүрлі телефестиваль осыған дейін тек ән-би жанры бойынша ұйымдастырылса, биылғы басты ерекшелік қатарға домбырашы өрендердің қосылуы. Алғаш рет сынға түскендеріне қарамастан, ұлттық аспапты ұлықтаған балғындар белсенділік танытты. Биылғы жылдың ерекшелігі, биыл домбырашыларды қосып отырмыз. Алдыңғы жылдары бірыңғай әншілер немесе бишілер тобы болса, биыл домбырашылар тобымен ерекшеленіп отыр. Және жеке орындаушылар да бар домбырамен, өздерінің күйлерін алып келген. Ботақан телефестивалі осы балалардың армандарына деген бір қадам болса жақындатуға мүмкіндік беріп келе жатыр. Міне енді биыл айтып отырмыз ғой, 11 жыл болды осы байқаудың ұйымдастырылып келе жатқандығына. Міне, осының өзі дәлел, бұл байқау өміршең. Ол әлде жалғасады. Осы ретте айта кетерлігі, Ботақан телефестивалі бастау алған 11 жыл ішінде 2000-ға жуық өнерпаз бақ сынады. Солардың қатарында республикалық, халықаралық байқауларда көзге түсіп, халыққа кеңінен танылған таланттар да баршылық. Ал мына өрендер сол алдыңғы толқынның жолын жалғамақ ниетте. Сондықтан әр аудан елді мекеннен келген талантты бүлдіршіндер болашаққа бағдар берер байқауға қатысқандарына дән риза. Біз Ботақанға қатысуын, біз шелден келдік, жақсылап дайындалдық. Біз әріптер мен билейміз. Ботақан, біз сені жақсы көреміз. Ерке Смаханның қазақ жігіттері әнін шырқадым, диплом ойыншық алдым. Мен бүгін қатты қуанып тұрмын. Біз саңғырақ уақ би билейм. Туған балабақшасына барамыз. Біз шаттық балабақшасынан келіп тұрған бүлдіршіндеріміз. Біз бүгін сұраны әнін айтуға келдік. Бізге Ботақан байқауы қатты ұнайды. Бекар өнер орталығынан келіп тұрмын. Мен жастар күйін тартамын. Жастар күйі өте әдемі күй. Мен осындай Ботақан секілді фестивальдер өте көп бола берсін. Бұлақ көрсең көзін аш. Міне бұл бабадан қалған атау сөз Қызылорда телеарнасы ұсынған төл жобаның бас тұраны. Сондықтан сыр елі жыр елінің өнері өрелі ұрпақпен өміршең екендігін дәлелдей бермек. Елдес Әбділда, Ахан Алип, Төрехан Қожахмет, Қызылорда телеарнасы.
Кешке шығарылым реті осындай. Назарларыңызға рахмет. Қорытынды шығарылым эфирге 21:30-да шығады. Біздің ақпараттарымызды және басқа да бағдарламаларымызды kasterka.kz-тен Қызылорда телеарнасының сайтына өту арқылы көре аласыздар. Ал енді ертеңгі күнге арналған ауа райы болжамымен таныс болыңыздар. Күн райы дерегінің демеушісі Арбат кешені. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағай. Бір мекен бар шаңырақ деп аталған сұлу сырдың сәнменен жасанған дастар ханы ас мәзірі тым бөлек шаңырағы күн секілді дөңгілек. Арбат болып танғанды халыққа бұл күндері парқы бейік нарықта, бұл кешенде не керектің бәрі бар, қонақ үймен саунасы да қалыпта, лаунж бары, ретро клубы тағы бар, келіндеше ләзат алсын жан сана. Арал ауданында күндіз 9 градус, жылы түнде 3 градус нөлден төмен. Қазалыда ауа температурасы күндіз 10 градус, жылы түнде 2 градус суық болады. Байқоңыр қаласында күндіз 11 түнде 1 градус жылы болады. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 11 түнде 1 градус жылыны көрсетеді. Жалағашта күндіз 12 түнде 2 градус жылы болады. Сырдарияда ауа температурасы күндіз 13 түнде 3 градус нөлден жоғары. Шиелде күндіз 14 түнде 4 градус жылы болады. Жаңақорғанда ауа температурасы күндіз 15 түнде 5 градус нөлден жоғары. Қызылордада күндіз 13 түнде 2 градус жылыны көрсетеді. АКШ доллары 371 теңге 31 тиын. Евро 424 теңге 63 тиын. Ресей рублі 5 теңге 65 тиын. Қытай юані 23 теңге 90 тиын.